Barşağınızğa qayırlı kün. Bugünkü videoda osunday keremet dämdi şığatın, qamırı ezilmeytin osunday varenikterdiñ reseptisimen bölsemin. Jasalu jolı oñay jäne tez boladı. Menimen birge bolı videonu soñına deyin qarañızdar. Bizge qajetti zattar kartop qajet boladı. Juwa qajet boladı. Juwanı osılay maydalap turap aldım. Onu undı yelekten ötkizip aldık jäne salqın su, tuz, jumurtka kajet boladı. Aldımen biz kartoşkamızdı, kartobımızdı pisirip alatın bolamız. Osılay juan bop turalgan boluu kajet. Katta melke kılıp tastamaymız. Jäne de kaynap turgan suuga osı kartoptarımızdı salıp piskenşe kaynatıp alamız. Biz püre jasaytın bolamız. Kaynap turgan suuga salıp osılay piskenşe kaynatıp alamız. Енді сковородкамызға астын жағып, май құйып, майымызды қыздырып аламыз. Үстіне сары майымызды саламыз. Қызып тұрған майымыздың үстіне жуамызды салып, жуамыз. Қызыл түске енгенше, сарғайып, қызарып піскенше қақпағын жауып, пісіріп аламыз. Біздің жуаларымыз осылай қуырылды, мінекей қызыл түске еніп. Енді шетке алып қойып, суытатын боламыз. Қамырын жасайтын боламыз. Қамыр үшін салқын суымызға тұзымызды салып, жақсылап ерітіп аламыз. Електен өткізілген ұнымыздың үстіне екі жұмыртқамызды қосамыз. Және де қамырымызға біз сұйық май қосатын боламыз. Сұйық май қоссаңыз, қамырымыз біздің езілмейтін болады. Және қолға да жабыспайды. Үстінен тұзды суымызды құйып, орташа жұмсақтықта біз қамыр илейтін боламыз. Суымызды біртіндеп құя отырып, қамырымызды илейміз, бәрін бірден құйып жібермейміз. Біздің қамырымыз дайын, осындай орташа жұмсақтықта болады. Осындай екі күлше шықты менде. Енді үстін жауып, тындырып қоямыз. Біздің картоптарымыз пісті, оның үстіне осы қуырылған жуамызды саламыз, пияздарымызды майымен қосып, және де үстіне тұзымызды саламыз, жақсылап пюре қылып, біз езіп аламыз. Мен осы картоптарымды осындай миксердің көмегімен езіп аламын. Бұл тез болады, және де үлпілдек пюреміз біртегіс езілетін болады. Біздің пюреміз дайын, осыны суытып аламыз. Біздің қамырларымыз бойын алып тыныққан, өте керемет болып жұмсарып тұрыпты. Осы қамырларымызды алып енді біз жайып аламыз. Біздің қамырларымыз қатты болмауы қажет, және де қатты жұмсақта болып кетпеуі керек. Осылай жұқартып, біз қамырларымызды жайып алатын боламыз. Біз қамырларымызды осылай жайып алдық, қатты жұқартып жібермейміз. Енді осындай дөңгелектің көмегіменен дөңгелетіп кесіп аламыз. Біздің варениктің формасына ыңғайлап осылай кесіп аламыз. Осылай мінекей кесіп шықтық біз қамырларымызды. Енді осының ортасына қазір салмасын салып бүгетін боламыз. Біздің картоптарымыз суыған, салмасын ортасына салып, осылай шеттерін жабыстырып бүгіп шығамыз. Қалған варениктерімізді де осылай ортасына салма салып біріктіріп, осылай бүгіп аламыз. Варениктарымызды суға пісірсеңіздер де болады, бірақ мен варениктарымды мантаваркада буға пісіретін боламын. Мантаваркының көзін осылай жақсылап майлап аламын. Біздің варениктарымызды енді үстіне жайғастырып шығатын боламыз.
Mantavarkımızın astına su kıyıp, kaynap durgan kazanın üstüne koyup, 25-30 minuttay buğa pisirip alamız. İçinde salması pisken bolğandıktan bizdiñ varenikterimiz tez pisip şıgatın boladı. 25-30 minut koysanız jetkilipti. Bizdiñ varenikterimiz pisti. Buğa pisirgende osılay formasını jaqsı ustaydı jäne kamırı bulşırap ezilip ketpeytin boladı. Üstüne sarmay jağıp jeseniz de boladı. Osılay kaymak pen ısınsanız da boladı. Bizdiñ varenikterimiz tolıktay pisken öte dämdi keremet bolıp pisedi. Şasap körüñizder, astarıñ dämdi bolsın. Video ınasa like basıp, pikir jazıwdı ımıtpañızdar.